Сондай-ақ өңір басшысы Оңдасын Оразалин Қазақстан кәсіпкерлерінің құқын қорғау жөніндегі уәкілетті өкілі Рустам Жүрсіновпен кездесті. Жүздесуге облыс әкімінің орынбасары өңірлік кәсіпкерлер палатасының директоры қатысты. Онда Ақтөбе өңіріндегі бизнес субъектілерінің проблемалық сұрақтары талқыланды. Олардың қатарында жер мәселесі, құрылыс материалдарының қымбаттауына байланысты туындаған бағаның өсу проблемасы қаралды. Кездесуде айтылған сұрақтардың барлығы сонымен қатар олардың шешімі бақылауға алынбақ.